Күн жылыған соң кенеден келер қауіп көп. Сондықтан сала мамандары Конго-Крым геморрагиялық қызбасын қарасыз аластандыру жұмыстарын уақытылы жүргізуді қолға алған. Бұдан бөлек төрт түрлік арқылы жұғатын Сібір жарасы сияқты ауруларда дер кезінде ауыздықтау жұмыстары жасалынып жатыр. Ветеринария басқармасының басшысы жалпы өңірде профилактикалық жұмыстар жүргізілгенін айтты. Айтуынша облыс тұрғындарын Сібір жарасынан қорғау жөнінде іс-шаралар жоспары дайындалған. Биыл 4 миллион 800 мың ауыл шаруашылығы жануарларына Сібір жарасына қарсы вакцина егілген. Айта кетсек, 1958-2001 жылдар аралығындағы 189 Сібір жарасының ошағы тіркелген. Оның 13-ші елді мекендер аумағында Конго-Қырым геморрагиялық қызбасының табиғи ошағында орналасқан Жамбыл, Мойынқұм, Сарсу, Талас және Шу аудандарының тұрғындарын қауіптен қорғау мақсатында арнайы іс-шаралар жоспары бекітіліп отыр. Қаңғыбас иттерде түрлі ауру тарататыны белгілі. Сондықтан бұл мәселені шешу үшін бюджеттен қаражат қарастырылған.